ассалаумағалейкум қазақ елі сүйінші сүйінші бүгін ақ қарына жарылған күн алланың қалауымен тіркелмеген ата жұрт партиясындағы жігіттердің көмегімен Менеке жеті жыл көрмеген раяна қызымыз алдыларыңызда қараңыздаршы осы кісілердің әрбір нұсқауымен себебіменен біз мінекей жеті жыл көрмеген қызымды құшағыма басып отырмын бұл мен үшін өте қуанышты күн қазақ халқым үшін де өте қуанышты күн деп ойлаймын қараңыздаршы егер мен шынымен де дабыл қағып халықараға шығып осы ата жұрт жігіттерін іздемегенде әй бүгінгі күн раяна қызым менің жанымда отырмаған болар еді сондық үшін мен әуелі аллаға екінші осы ата жұрт партиясында істеген әрбір ұл қыздарға айрықша рахметімді айтамын қызымның аман есен келгендігіне аллаға шүкірлік қыламын және де қазақ халқынан осы ата жұрт партиясына тіркеліп өз құқықтарыңызды, қорғауларыңызды сұраймын және де осы орайда бір адамның атын айрықша атағым келеді ол болса әрине маған күнді күн демей түнді түн демей ұйықтап жатқан кезде қоңырау шалғанда қабылдаған серікжан біләшұлы ағамызға отбасына амандық денсаулық тілеймін ол кісінің әрбір нұсқаған нұсқауы нәтижесі мінекей алдымда отырған жеті жыл көрмеген ешқандай құжаты жоқ ешқандай менің қызым екендігін дәлелдей алмайтын халде болатынмын сол кісінің әрбір мен, көмегімен осы ата жұрт партиясындағы әрбір ұл қыздардың жігіттердің көмегімен мінекей бүгін жеңіске жеттік алла разы болсын барлықтарыңызға әр қазақ сауатты болсын өз құқығын қорғайтын ұл қыздар болсын деп сіздерге айрықша рахметімді айтамын